Орманды өлкенің ауасы таза, климаты қолайлы, су қоры мол болады. Орман – мол өнімнің негізі. Мол сулы өзендердің жәрдемшісі. Орман – жан-жануарлар мекені. Ол адамдардың жан сергітерлік демалу орны. Ал ормансыз даламыз шөлге айналып жер құрғайды. 90 жылдардың бел ортасында қасаққан өртпен залыңсыз орман ағаштарының отау салдарынан 160 мыңға гектар жуық қарағайлы алқап жойылып кеткен еді. Егер осылай жалғаса беретін болса, Африка құрлындағы Сахара шөлейті, құм басу, судың тартылуы, адамдардың тыныс мүшелерінің тарылуы, бұның барлығы ол орманды алқаптардың жойылып кеткен жағдайда орын алатын жайттар еді. Бұл өз кезегінде үлкен экологиялық катастрофаның болары сөзсіз еді. Алайда 2003 жылы елбасы шешімімен 664382 гектар жерді алып жатқан Семей орман табиғи резерваты құрылды. Бұл өз кезегінде отқа оранған, заңсыз кесілген орманды алқаптардың жерін қайта қалпына келтіріп, жыл сайын 20 миллионға жуық көшеттерді отырғызуға мүмкіндік туды. Алапат өртпен заңсыз отау жасыл желектердің азаюына өзіндік себеп болды. Осының кесірінен біз баға жетпес байлығымыздың 20%-нан айырылып қалдық. Орманды қайта қалпына келтіру жұмыстары қыруар уақытты, тынымсыз еңбекті қажет етеді. Кезінде қызыл жалынға оранған жерлерді жасыл желекке айналдыру жұмыстары қазір де қарқынды іске асуда. Статистикалық мәліметтерге көз жүгіртсек, 2013-2018 жылдар аралығында 202 миллион 667 жас көшет 40 мың гектар жерге отырғызылды. Салыстырмалы түрде алсақ, 2003 жылы 44 гектар жерге көшеттер егілсе, 2018 жылы 4257 гектар жер жас қарағайлармен толықты. Жыл санап қарағайлы алқапты жасылдандыру жұмыстары қарқынды жүріп, баға жетпес байлығымызға бағаланған осынау өлкенің әрі мен сәнін кіргізіп тұрған бірегей табиғат аймағының көркейіп келе жатуы көңіл қуантарлық жағдай. Орман табиғаттың сыйы. Біз жұрт бір күнде өсіп шыққандай қызыға тамашалайтын қарағайлардың қалай қандай еңбекпен өсірілетін Семей орман табиғи резерватына қарасты Дмитриевка орман шаруашылығының тұқымбағының жұмысымен танысқанда білдік. Мына бәрі бірге айланады. Мына жерде тұқым түседі. Көрдіңіз бе? Тұқым түседі. Мына жерге опек салады. Бұлар үстінен жауып отырады. Жоқ қыстар нелерден кетпес үшін бұлар бұлардың бәрін неткен уже обработка жасаған бәрін неткен үстінен жауып отырады. Соған шиттармен үстерін жауып тастайды. Шыққан кезде қайтадан көтереміз шиттардың бәрін. Егер жаңбыр болса тоқтатасың, жел қатты соқса тоқтатасың, қатты желді егуге болмайды, тыйым салынған. Сол себепті 2000-ге созылуы мүмкін. Кейбіреуі, например, техникалық жағдайға байланысты 2000-ге созылуы мүмкін. А кейбір кезде бір күн ішінде екі болуға болады. Жазбай мысалы осы қарағай бір күн аурулары бар, қарағай тұқымының аурулары бар. Өскін шыға бастағанда небір зиян кесір, содан овремен қорғасақ, онда қарағайдың бір жүгін өскінін көп алып шығамыз. Онда 1 миллион 800, 1 миллион 700 кезін алып шыққан кездерім болған. Мына бір гектар алаңға қарағайдың тұқымдары себіліп жатыр. Ол үшін арнайы 14800 шарбақшаларда дайындалған екен. Бұл шарбақшалар құстардың тұқымдарын алып кетпес үшін және желмен ұшырып кетпес үшін арнайы қойылған. Бір гектар алаңға 1 миллион 200 немесе 1 миллион 800 дейін тұқымдар себіледі. Қорғаныш шарбақшалар алдын ала саңырауқұлақ ауруларына қарсы залалсыздырамыз. Даже опилканың өзін арнайы бізде саңырауқұлаққа қарсы арнайы дәрілер бар. Бетавакс дейді, формалин, солармен травить етеміз. Семей орман резерватында 8 тұқымбақ бар. Қазір шаруашылықтарда науқан қызу жүріп жатыр. Тұқымбақта қазан қараша айларында бүршік теру жұмысы қарқын алып, желтоқсанда бүршікті кептіру басталады. Күзде соң бұларды қайтадан бір жақ қатарын алып сайды, мына жақ қатарын. Бір жақ қатарын жатты қалдырады. Обязательно. Ол не үшін? Күзде қыста қар түскенде мына не ұстап тұрады, қарды. Қар ұстап тұрады. Қар қатты батпайды неге? Бұлар не ғой, нәрсе қой бұлар. Әйтпесе қар неткесе, басы қызса ауру басылады. Міне қарағай тұқымы өзі ескенде бір рядта өзі 4 строчка бар, 4 қатар. Содан екі жағынан екі адам жауып отырады, қалған екі адам тасып отырады.
уақытында тасып отыру керек, уақытында жабы отыру керек. Өйткен ана апилка тұқымдар қатты жерден шығып кетуі мүмкін. Міне осындай алаңға себілген тұқымдар 2 жылдан кейін әдемі қарағай өскіні болып өсіп шығады. Бұл өскінді өсіру үшін қаншама қыруар еңбекті қажет ететіні белгілі. Жас көшеттерді одан кейін өрт шалған жерлерге орманның ортасына барып егеді. Міне осы орман шаруашылықтары күні бүгінге дейін орман алқаптарын қайта қалпына келтіру және көшеттерді отырғызумен шұғылданып келеді. Қарағайдың осындай биікте зәулім болып өсіп жетілуі үшін кем дегенде 100 жыл уақыт қажет екен. Ал оны кесіп құлатуға 5 минут қана жеткілікті. Олардың бүршіктерін теріп, тұқымын алу өз алдына жатқан терең технологияны жауапкершілік пен ұқыптылықты талап ететін жұмыс. 1 гектарға 60 килограмм семена себіліп жатыр. Сол себілген тұқымнан міне шыққан өскіндер міне. Оны жаз бойы суға, үш суғарушы суғарады. Біреу мотордың жанында тұрады, екеуі суғарып отырады. Суғарған кезде тоже таңертең күн шықпас бұрын суғару керек. Күн сағат 5-тен 7-ге шейін, 8-ге шейін. Кешкі күн қалай батады, сол кезде барып суғару керек. Бұрын далада 2 жыл бойы 15 сантиметрге жететін қарағай қазір тұқым бақта швед технологиясы бойынша жарты жылда сондай болады. Мұна тонналаған бүршіктер терең өңдеуден кейін миллиондаған қарағай өскіндерін айналады. Кешендегі ғажап дүниенің бірі жылжай. Бүршіктен жиналған тұқымдар осында егіліп, жылына 3 миллион өскін алуға мүмкіндік береді. Мұндағы суару, жылу беру, күтіп баптау жұмыстары толық автоматтандырылған. 2016 жылы канонерка филиалында жаңадан шведский технологиямен құрылған лесосеменный комплекс аштық. Содан бері міне 3-ші жыл болды. Саналы ғұмырын орман шаруашылығына арнаған Жұмағали Қожахметұлы жасыл желекті алқаптың жайқалып өсіп өніп келе жатқанына қуанады. Алайда 2006 жылы тілсіз жаудың кесірінен Беген ауылы түгелдей өртеніп кеткені әлі есімізде дейді. Қызыл жалын Семей қаласының түбіндегі Бесқарағай ауданының аумағында жайылымдық даласы қарағайлық орманы бар. 7000 гектар алқапты жалмап 4 адамның өмірін қиып кеткен еді. Тұтқиылдан келген өрттен жапа шеккен 420 тұрғыны бар Беген орман шаруашылығы болды. Мұндағы 121 тұрғын үйдің 92-сі лезде өртке оранды. 600-ге тарта шаруашылық ғимаратынан түк қалған жоқ. Күлге айналған ауылдың 416 тұрғыны басқа жерге көшірілді. Бұл бір ғана орман өртінен келген орасан залал болды. Ауылдың екі көшесі жарты сағаттың ішінде отқа салынып, күйіп кетті, жанып кетті. Содан бері міне жылдан жылға өсіп, сол жерге недерді өртенген жерін қазір өз несіне түсіріп келе жатырмыз. Жылда міне Бегенде өзіне питомник қайтадан жасап өсіруге, сол қазір өртенген жерін бүгінгі кезде, бүгінгі күнде 40 мыңнан аса гектар біз уже отырғыздық. Я осындай табиғи апаттардың орын алмасы үшін орманшылар күні-түні аянбай еңбек етуде. Бірі түркі шақпан биіктен бақыласа, енді бірі дәлін орманның ішінде жүріп, осы жердегі табиғатты қорғауға өз үлесін қосуда. Крестьян қазайшылықтармен жұмыс істейміз, оларға одамлене береміз. Іште өрттен көргенде осыны қалай кіретін техниканың бар бізде, пропускамен кіретін. Ол жаз кезінде ешқандай трактор ескіра лақтыратын техникадар біз ешкімді кіргізбейміз. Орман өрт болғанда біз енді үйде боламыз, ісімен де болмасақ шақырады, жылдам келеміз. Оған өзіміздің күшімізді қосамыз, өртті жібермес үшін, соған өрт қауіпсіздігін сақтау үшін, соған халықтың да енді сұрайтынымыз сол, өрт қауіпсіздігін сақтаса. Немістің Firewatch жүйесі Семей орманы табиғи резерватына 2012 жылы іске қосылды. Содан бері 7 жыл ішінде талай өрттің немесе өрт шығу қаупі бар жерлердің алдын алуға үлкен қызмет жасап келе жатыр. Бұл орман өрттеріне қарсы ақпараттық жүйе орталығы мұндағы құрылғылар арқылы Семей орманына қарасты аумақтың қай жерінде өрт шыққаны лезде анықтай алады.
рамках реализации проекта сохранения лесов и увеличения лесистости. Орманды сақтау және қайта қалпына келтіру бағдарламасы бойынша Firewatch бейнебақылау құралы орнатылды. Әрбір мұнарада орнатылған бейнебақылау арқылы біз орманның қай жерін өрт шалғанын көре аламыз. Емістің Firewatch бейнебақылау құралы тәулік бойы жұмыс істейді. Құрал өзінен 10-15 шақырым аймақта не болып жатқанын бізге көрсетеді. Және бейнебақылаудағы қосымша оптикалық құрал арқылы 60-70 шақырымда аумақты көре аламыз. -45 аязда және +50 аптап ыстықта да істей береді. Әр мұнарада орнатылған бейнебақылау сол жердегі өртті радио арна арқылы ақпаратты орталыққа жібереді. Оператор мына экраннан өрттің қай жерде тұрғанын дәл анықтап, жалының қай орман шаруашылығының маңында орналған деп дөп көре алады. Бірден сол жердегі орманшыларға хабарлап, өрт сөндіру көліктерінде орнатылған навигатор арқылы орман өртінің шыққан жеріне жетеді. Осылайша өртті сөндіруге лезде жетіп барады. Семей орман табиғи резерваты 664382 гектар жерді алып жатыр. Осынша аумақты өрттен қорғау үшін техника жеткілікті дейді резерват қызметкерлері. Мұнда 114 трактор, 200-ге тарта автокөлік, оның ішінде 79 өрт сөндіру автокөліктері бар. Сондай-ақ жедел байланысты жүзеге асыру үшін әртүрлі модификациялық радиостанция, көптеген орман шаруашылықтар тұрақты телефон байланысымен қамтамасыз етілген. Екі вертолет міне, қазір Бесқарағай ауданда бір вертолет Ми-2, ал Бородулиха ауданда бір вертолет. Осы екі вертолет таңертеңнен кешке дейін аспанда жүріп, өздерінің маршруттарымен осы үстінен қарағайымызды қарап, тез өшіруге соған көмек істейді бізге. Өрт шалған аймақтан кейін ең бірінші терек өсіп шығады екен. Оның көлеңкесін паналап, қарағайлардың тұқымы бүршік жарып, өсіп табиғат осылай орманды қалпына келтіруге өзі әрекет етуде. Басты байлық бұлақ суы өзден көлге айналмас бұрын орманның тамырынан таралып, тыныс көзіне айналады. Ал әрбір шабылған ағаштың қатердің есігін ашқанмен бірдей. Ағаш құласа табиғат жылайды, көздің тамшысындай су тартылады, тіршілік жоғалады. Лес имеет большую роль в почвообразовании. Егер қарағайлы орманымыз болмаса, Семей қаласын құм басып кетереді. Жер асты суларының көздері тартылып, мүлдем сусыз қалуымыз мүмкін. Бұл өз кезегінде үлкен экологиялық катастрофа болар еді. Өкінішке орай 90-шы жылдары орман өрттері мен заңсыз отаудың салдары табиғатқа өз кесірін тигізбей қоймады. Желдің күші үдей түсті. Өсімдік жүйесіне кесірін тигізіп, кей жануарлар басқа аймаққа кетіп қалды. Бірақ қазір орман қалпына келтіріле бастады. Өрт болған аймақтарға жас көшеттер отырғызылып, бір кездері кетіп қалған жануарлар да орманға қайтып келіп жатыр. Дүние жүзінде Канададан кейінгі қылқан жапырақты қарағай біздің елде ғана кездеседі. Табиғаттың сыйы, орманның тағдыры біздің әрқайсымыздың саналы әрекетімізге тәуелді. Тірі табиғатты отау, қасақана өртеу, қоршаған ортаға қиянат жасау болашаққа балта шапқанмен тең. Қазір осында отырасың, күтесің, қарайсың, баптайсың, ол жазық уақытында күй қалмау керек, ол жазық уақытында өрт қалмау керек, соның бәрін бақылап нету керек. Кесірі ол бір-ақ күндік, ал өсіру ол 100 жылда өсіп шығатын нәрсе. Осыны кішкене ойласа екен деп сұраймыз халықтан да басқалардан. Ел байлығы орманды сақтай білудің маңызы зор. Орман жердің ауа, климат, су байлығын сақтауда үлкен рөл атқаратын биологиялық жүйе. Орман мол өнімнің негізі, мол сулы өзендердің жәрдемшісі. Орман жан жануарлар мекені, ол адамдардың жанын сергітерлік демалу орны. Ендеше өзіне теңдесі жоқ табиғат байлығының қызметін бұзбай, оның барынша жетіле түсуіне борыштымыз. Жасыл желекті шыршаны өрткөру, отау, әпсәтті.
ал оны қалпына келтіру қыруар уақытты, тынымсыз еңбекті қажет етеді. Сондықтан да табиғат берген байлықты көздің қарашығындай сақтау сіздермен біздерге аманат.